Қоян, орыс халқының ертегісі. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Ертеде орманда бір қоян ауырып қалыпты. Қоян ем іздеп тоқылдаққа келеді. Тоқылдақ, мен сізді іздеп келдім, дейді қоян зорға сөйлеп. Көптен бері ауырып жүрмін, емделейін деп едім. Тоқылдақ қоянның өңіне тесіле қарап, қай жерің ауырады деп сұрады. Қай жерімнің ауыратынын білмеймін. Әйтеуір түлкінің қарасын көрсем, дірілдеп, әлсіреп қаламын, деді қоян. Тоқылдақ оның ауруын таппады. Қай жеріңде дерт бар екенін біле алмай тұрмын. Үкіге барып көрші, деді тоқылдақ. Қоян үкіге келді. Үкі көз әйнегін тағып алды да қоянды қарай бастады. Мен бір нәрсеге таңғалып тұрмын, деді ол. Неге? Деді қоян үнін зорға шығарып. Өкпең де, ішек қарның да, бауырың да, бәрі өз орнында. Бірақ бір мүшеңді таппай тұрмын. Жүрегің қайда кеткен? Білмеймін. Тоқтай тұр, тағы бір мұқият қарап көрейін, деді. Сөйтіп қоянды бастан аяқ тыңдап көрді. Бір уақытта үкі, «О, таптым, деді айғайлап. Қайда екен? Деді қоян да дауыстап. Табаныңа түсіп кетіпті ғой, деді үкі. Енді қайттым, ең болмағанда кеңес беріңіз. Сен болар болмас нәрсеге қорқа берме. Батыл бол. Осы сөзіме құлақ ассаң, жүрегің біртіндеп орнына келеді. Сонда қалтырағаның да басылады, деді үкі. Қоян үкінің берген кеңесін құп алды. Сондықтан болар осы күнге дейін аман есен жүр.